Экономика және бюджеттік жоспарлау басқармасының мамандары алғашқы жарты жылдықта облыстың даму көрсеткіштері артқанын айтып отыр. Өнеркәсіп нысандары соңғы 6 айда 71 миллиард теңгеден астам тауар шығарған. Ал жан басына шаққандағы тауарлар мен қызметтердің көлемі 228,9 мың теңгені құраған. Әріптесім Гүлмира Шоқтыбаева толықтырады. Жалпы өңірлік өнім көлемі облыс экономикасы дамуының негізгі көрсеткіші саналады. Сөйтіп үстіміздегі жылдың бірінші 90-да ол 4% артып, 131,7 миллиард теңгені құраған. Жалпы алғанда жан басына шаққанда 229 мың теңгенің өнімі шығарылды. Бұл көрсеткіш өткен жылдың осы мерзіммен салыстырсақ шамамен 14% артық. Львиную долю занимает аграрный сектор. Облыс экономикасының 1/4 аграрлық салаға қатысты. Сондықтан өңірімізде ауыл шаруашылығының дамуына басымдық беріліп, мемлекеттен зор қолдау қарастырылған. Мысалы, ауыл шаруашылығы өндірісін субсидиялау мақсатында өңірге ел қазынасынан 15 миллиард теңге бөлінді. Бұл өткен жылғы қаржыдан 1,6 есе артық. Сонымен қатар осы жарты жылда ауыл шаруашылығы саласына 19,5 миллиард теңге инвестиция бағытталды. Бұл облыстың өнеркәсіптеріне салынған барлық инвестицияның 57%. Нәтижесінде 2014 жылдың 6 айында ауыл шаруашылығы саласында 34 миллиард теңгенің өнімдері шығарылды. Мамандар мал басының артқанын айтады. Ал өнеркәсіп нысандары болса, осы уақыттың ішінде жалпы құны 71 миллиард теңгеден асатын тауар шығарыпты. Облыс көлемінде тағам өнімдерін дайындаудың 10% артуына байланысты жалпы өндіріс көлемінің өскені байқалған. Әсіресе қаңтар мен маусым аралығында құс етін, рапс майы, сары май, сүт, ұн мен кондитер өнімдерін әзірлеу саласы алға басыпты. Экономистер жарты жылдың қорытындысы бойынша жергілікті бюджетке салық аударудың да асыра орындалғанын айтады. Прогноз поступления в местный бюджет был перевыполнен. Жергілікті бюджет салымдарының жоспары 5,9% асыра орындалды. Жеке табыстар 13 миллиард теңгеден асты. Бұл 2013 жылдың бірінші жарты жылдығындағы көрсеткіштен 800 миллион теңгеге артық. Сандардың сапасын халықтың әл-ауқатына аударар болса, өткен жарты жылдықта халықтың тұрмыс деңгейі жақсарғаны байқалады. Ең бастысы жерлестеріміздің жалақысы жоғарылап, маусымның соңында 76,992 теңгені құрады. Аталған көрсеткіш 1,8% өсті дейді мамандар. Ал тұрғындардың орташа табыстары 6% артып, 47,000 теңгеден айналды. Жұмыссыздық деңгейі болса, өңіріміз бойынша 0,3% қысқарып, 5% тұрақтады. Нәтижесінде қазіргі таңда облыста еңбекпен қамтылмаған жандардың саны 16,800-ді құрап отыр. Гүлмира Шоқтыбаева, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.